Сәлем достар, сіздермен мен Бұлбұл. Бүгінгі бейне жазбамда мынау әдемі мысық туралы түсірген болатынмын, сол туралы айтамын. Менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Негізі біз ол күні тіс дәрігеріне барған болатынбыз, сол жерде мынау мысықты көріп қалдым. Маған бұл мысықтың қарны ашып тұрған сияқты көрінді, сол себепті мысыққа арналған корм сатып алып бердім. Дүкенде сатушы әйелдің айтуы бойынша, осы мысыққа басқа да осы жерде тұратын адамдар осындай тамақтарын алып беріп тұрады екен. Және қателеспесем, өзінің жататын жері орны бар екен. Басында шамалақ салдым, себебі бұл мысық мүмкін жеме қояды, одан кейін сырап болып қалады деп ойладым да. Содан кейін барлығын толығымен салып бердім. Қолымыздан келгенше барлық тіршілік иесіне жақсылығымызды жасап көмектесіп жүрейік. Мысығымыздың қарын тойып, риза болып қалған сияқты. Мысыққа тамақ алып бергеніме өзім қатты риза болып қуанып қалдым. Мысық көбін жеді де, бірақ шамалы қалған болатын. Соны ана бұрышқа қойып қойғанмын пакетіменен. Сөйтсем шамалайын қарасам, мына жерде кептерлер мен құстар келіп жеп жатыр екен. Олар бәрін жеп болғаннан кейін әрине пакетін қоқысқа тастадым. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.